Йемен президенті араға жарты жыл салып елге оралды. Абдрабу Мансур Хади Аден қаласында Құрбан Байрам мерекесін өткізіп, артынша Нью-Йоркке аттанбақ. Ол онда Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының мерейтойлық 70-ші сессиясына қатысуы тиіс екен. Айта кетейік, наурызда көтерілісші хуситтер Йемен астанасы Сананы артынша Аденді деп басып алған болатын. Салдарынан президент Мансур Хади елден қашуға мәжбүр болып, Сауд Арабиясында саяси баспана алды. Президенттің сұрауымен наурыздан бастап араб коалициясы көтерілісшілерге қарсы әуе шабуылдарын жүргізіп келеді.